Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі юлдаслар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз бақат істесе, ешеке мүйіз біткеше сау болмасы деп аталған бізім радио беруімізді. Биылдың 14-ші қарағысында Черкес қаласында яңы мешіттің ашылуына бағысланған естелікті амалама өзді. Амаламада Киров-Кавказ федералының округында Россия Федерациясының президентінің вәкіл елшісі Юрий Чайка, Карашай-Черкес республикасының басшысы Рашид Темірезов, республикамыздың муфтия Исмаил Аджибердиев, Пятигорскінің Черкесінің архиепископы Феофакты, Киров-Осетия-Алания республикасының муфтия Хаджимурат Гацалов, өзгелер қатыстылар. Амаладың басында 15 ясындағы Хафиз Амир Чипчиков Құраннан аятты оқып естірді. Соң ясы үйкен ердесіміз Садақ Хапаев иылғанларға дуа еттірді. Ақ терегің азбарымның алдыны да аманатлап саға кетті манамды бұл дағларды Соңында Аладым мен Ебермейік аңды Бұдақларды Аманла соңында Аладым мен Ебермейік аңды Ақ терегім Аданасым Россияның федералық қауіпсіздік службасының Карашай-Черкес республикасы бойынша управлениесінің сыйлық құлықшылары ветеранларым. Сізді кеспелік байрамын құтылаймын. Өз құлығыңызда негіз салушы принциплерге таянып, Россияның ФСБ құлықшылары аталықтың пайдаларын оның яшаушыларын яқылауға қаратылған өктемлік есапларды етімісілі толтырады. Сіз экстремизммен, терроршылықпен, қаржылықпен, етімісілі
қарсы күресесіңіз, Россия үкіметінің сүретіне берлігін яқылайсыңыз, деп хабарладым. Қарашай Шеркес Республикасының башысы Рашид Темірезов. Кешір мені шүшімін деп айтарман. Егер мені сақлап тұрсаң ұзақта, яным шеккен қайғыларды мұтарман. Егер мені сақлап тұрсаң ұзақта, яным шеккен қайғыларды мұтарман. Сені сүйіп неше азап көргенмен, сені сілеп неше йолар ергенмен, ұзаларды артқа тасылап қадырып, бақтыма сүйімді өрген мен. Сырларымды заманында ашпадым, көзлеріңе сүйіл нұрын шашпадым. Өкінемін сен қасымда тұрғанда, жүрегіңді неге алып қашпадым. Өкінемін сен қасымда тұрғанда, жүрегіңді неге алып қашпады. Менім ясым саналмайды еларма, яшамда өлшенмейді яларма. Мені сүйіп сақлап тұрсаң ұзақта, сүйіміңді таңға салып ерларман. Мені сүйіп сақлап тұрсаң ұзақта, сүйіміңді таңға салып ерларман. Аталықтың бәтірлерінің күнінде Қарашай Шеркесі ерінің басшысы Рашид Темірезов Орджоникидзе поселогында Кавказын кешулерін қоршаушылардың музей естелігін қасында өмірлік от мемориалының түбіне шешекейлер салды. Айрым әскершілік операцияда ян берген Россия бәтірі авиацияның генерал-майоры летчик-снайпердің сыйына естелік ашуына амаламасын қатынасты.
Аталықтың бәтірлерінің күнінде Еңу паркында Черкесте Украинадың юртында айырым әскершілік операциядың барысында Янберген Россиядың бәтірі генерал-майоры әскершілік летчик-снайпер Қанаматов Хусеевич Баташевтың сыйына Бюстін ашу амаламасы озды. Бюсті ашу амаламады Қарашай Шеркеш Республикасының премьер-министрі Мурат Аргунов, парламентінің вице-спикері Дагир Сматтуев, Қарашай Шеркеш Республикасының Россия Федерациясының сенаторы Крым Казаноков, Черкесті мері Алексей Баскаков, правительствосының ағзалары, право сақлау органларының әм ямағашылық организацияларының әлшілері қатнастылар.
12 декабрьде Россия Федерациясының Конституциясының күнінде Ноғай муниципал район администрациясының башысы Мурат Хапиштеп мектеп оқушыларына паспортларын Россия Федерациясының Конституциясының күнімен байланыста естелікле сауғаларды берді. Яслар қызлар Россияның тиісті яшаушылары бұл аяқлары ақынды сөз берділер. Мурат Хапиштептің белгілеуінші бүгінгі амалама оларға икон яшауға адым ете тағанларын белгілейді. Жолдастар сөйлетін ұлаңыз Асан Наймановтың «Пұл берсең де құл болман» деп аталған ятлауын. «Пұл берсең де құл болман, қырқ батырдың бірімін, асылымды сорасаң Найман ұру өзімен, бұрын заман наймандылар, ұйғырлармен бір болып, дау өкімет құрғанлар бәрісімен тең болып, мадар барды әуелде, күшлі болған өкімет, бір тілікті бәрімен еткен үйкен әрекет, уай-уай Найман тұқыман, айтырайық енді де, дау тұқымды көтерсек, көтерерміз елді де». Бәлі ұлдастылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.